Сәлеметсіздер, сіздермен бүгін мен Бекі. Достар, мен бүгін Free Fire'дағы аккаунтымда обзор көрсететін боламын. Қазір мен Free Fire'ға кіріп жатырмын. Осы персонаж пополнение жасап болу керек. Чешан жер қызыл ма неме бәле? Қалай қызған шашы қызыл екен. Мен қазір өз аккаунтыма кіріп жатырмын. Ертең, достар, видео Талант Қазақпен шығатын болады. Талант Қазақ, Бекзат Хакер кезеттермен видео шығатын болады. Сол қазір мен кіріп жатырмын. Достар, кешіріңдер, ана жақта шаруа болып қалды. Пауза қойдым да қайтадан келдім. Кіріп жатырмын. Ё-моё. Міне менің никім, міне. Алмаз 1000. Достар, міне мен қайтадан келдім. Дай бірінші көп сөйлемей. Жоқ. Склад емес, склад емес. Қазір бірінші персонаждардан бастайын. Персонаждар. Қайда мен негізі Тимурмен ойнамаймын. Забит. Гильдиядағы балалар ғой. Короче, қазір. Менің Мигелім қайда? Достар, мен Мигелді уровень көтеріп жатырмын. Давай. Блин, маған алды көп неме алып қойдым, фрагмент. Менде, короче, анда 2000 фрагмент тұрған, сол максималка бассағым, осы секілді 2000 неме тұрған, максималкасын бассағым, сөйтсем, неме алып кетті, короче, қайтса болады. 2000 болып кетті. Төртінші. Кешіріңдер. Персонаждарын дұрыс көрсеткен жоқ екенмін ғой. Менде, достар, Келли Хаятта екіншісі бар. Джозеф, София, Максим, Тимур, Мигель, Лиза, Никита, неме дейді? Ливия ме еді? Эндрю, Форд дегендер бар. Енді менің профиліма кірейік. Профилімда мен 15 сезоннан бастап ойнап келе жатырмын. Енді рейтингті бастайын сіздерге. Рейтингте бір победа бар отрядта. Өйткені рейтинг көп ойнаймын. Бірден шақырып жатыр мені. Давайте тез-тез складымды көрсетіп тастайын сіздерге. Қазір вот складым. О, мындай бір нәрсе керек. Ладно, ұмытма. Осылай міне. Кофта пайда болды бізде. Міне, барлығы осылай. Ары қарай күнге түскендер, киімдер, шалбарлар аз. Міне, аяқ киімдер тоже аз. Набор жоқ әлі. Міне, маскамды көрсетейін, маскаларым. Осылай, короче, вот, вот. Давай коллекцияма барайық. Эмоциялар міне. Міне, мынау бар. Міне, рюкзактар. 5 рюкзак. Лутбокстардың 5 лутбокс. Доскадан неше тұр? 8 доска бар. Міне, парашюттардан 5-еу. Фондардан 15 сезоннан бастап барлығы бар. Аватарка жетеді. Сол енді оружие самого. Давай, кеттік оружие. Мен қазір бокске оружиеларын көрсетемін. АК-да міне. Вот это осы бар. Емес. Міне, урон, минус точность. 2 урон. Скар. Бір скар істейміз. Гроза. 1 урон, минус перезарядка. 2 точность бар екен ана. Тағы да қандай. ФАМАС. Урон, минус магазин. Такой. Мынау. Урон, перезарядка, магазин. Джекпот тағы. Мынау екі скорострелс, минус танс. Вот, вот, осы М40 маған ұнайды. Өйткені мен М40-пен атысқанды ұнатамын. Урон, Духан ұнайды, ондай жоқ. Вот менде дробаштардан осы бар, спас бар, навсегда емес, Корякавы, G18-ден осы бар, а вот паранг, осы екі шайтан немесі бар, кулак, граната, ештеңе жоқ. Мынау осы, осылай, короче, менің аккаунтым осындай. Тағы не көрсетемін? Гильдиямды көрсетейін. Давай, гильдияда немен кеше ғана кірдім уже. Очко славы деген 100 ғана, мен енді кеше ғана кірдім гильдияға. Сол а питомецтерімді көрсетейін қазір. Питомецтерімді не вот, не вот, осы құс бар, одан мен боққарым қайда? Вот, боққарым бар, мынау щенок бар, щеноктың түгел эмоциясы бар, барлығының түгел эмоция бар. Енді, достар, осы видео ұнады деп ойлаймын. Ендеше, барлықтарыңа пока пока, чао, привет деген эмоция ала алмасам ба. Пока пока, чао бәріңе. Давайсыңдар.